Енді Шымбұлақтың әппақ қары мен саф ауасынан Астананың қысына келейік. Қазір қаламызда мұздан мүсін жасаушылардың халықаралық байқауы өтіп жатыр. Қазақстан, Ресей және Қытай елдерінен келген 14 команда шығыс ертегілері стиліндегі жұмыстарын әзірлеуде. Жеңімпаздар ертең анықталады. Енді тілшіміз Оңғар Алпысбайұлы осы шеберлердің жұмысымен танысып қайтқан еді. Қазір сол алған әсерімен бөлісін. Болатбек Салаев мүсінші. Қазір Астанада өздеріңіз көріп жүрген мұз мүсіндердің басым бөлігі осы жігіттің қолынан шыққан. Бүгінгі жарысқа да ерекше дайындықпен келді. Себебі Болатбек бұл мүсінге бір күндік жұмыс деп қарамайды. Бас қаланың қақ ортасында көпшіліктің көзайымы болатындығы жауапкершілікті еселеді. Әрине қиындығы бар бұнда. Бұл суыққа төзу керек. Және де бұлар глина сияқты жаңдай қайта-қайта мысалы жөндеуге келмейді. Оны бір шапқаның жаңа қойылғаны сонымен қалады. Кәдімгі суық, тоңасын, суық өтіп кетеді бойыңа. Бірақ соған қарамайсың, шыдайсың. Әдемі шыққан сайын өзің содан рахат аласың да өзі. Шабыттанасың одан сайын. Уже суықтықты уже ұмытып кетесің өзі. Қатысушыларға қойылған басты талап мүсіндері шығыс ертегісі Астананың 101 түні тақырыбына сай болуы керек. 14 топқа 40 текше метрден астам мұз әкелінген. Әр командада 3 шебер. Жұмыстың толық аяқталуына бас аяғы 4 күн уақыт берілген. Мы будем определять. Біз бас жүлде және бірінші, екінші, үшінші орын иегерлерін анықтаймыз. Қазірдің өзінде мүсіндердің керемет шығып жатқандарын көріп отырмыз. Енді бұлардың барлығы елорда тұрғындары мен қонақтарының көзайымы болатынына сенімдімін. Әр топтың ерекше еңбегін ескеріп, барлығын бағалы сыйлықпен марапаттау жоспарланып отыр. Ал мүсіндер көктемде күн жылығанша осы ботаникалық бақтың сәнін келтіріп тұрады. Менің осы түсірілімде жүргеніме шамамен бір сағаттай уақыт болды. Қолдарым қатып қалды, икемге дұрыс келмейді. Бір оғаш қимыл бірнеше күндік еңбекті жоққа шығаруы мүмкін, қиратып тастайды. Ал сіздер осы жерде таңнан кешке дейін мұзбен жұмыс істеп жүрген мүсіншілердің жағдайын елестетіп көріңіз. Сондықтан бұл жердегі әрбір мүсіншінің жұмысын жеңімпаз жұмысына лайық деп бағалауға әбден болады. Оңғар Алпысбайұлы, Қанат Жұмабеков, Ерасыл Құрманғалиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.